сәлеметсіздер ме құрметті әріптестер және оқушылар, сіздердің сұрауларыңызбен нұсқат талдау сабағын өтеміз. Мұнда біз сіздер жіберген бір нұсқаны талдайтын боламыз. Жалпы егерде белсенділік танытып, каналға адамдар тартып, көбірек сливтерді жіберсеңіздер, мұнда сабақтарында саны көбірек болады. Маған уже 7 нұсқа жіберген, сол нұсқаларды қажеттесеңіздер бірге талдайтын боламыз. Сонымен, бірінші сұрақ, электрондар немесе позитрондар бөлінетін сәуледе. Енді мектеп бағдарламасында адыраудың үш түрін қарастырады, ол альфа, бета және гамма. Альфа адырау кезінде бізде не бөлініп шығатын еді? Міне, альфа адырау кезінде бізде гелий бөлініп шығатын еді. Гелий 4-2, немесе бұл 2 протон, 2 нейтрон бөлініп шығатын еді. Ал бетта адырау өз кезегінде 2-ке бөлінеді. Бетта минус және бетта плюс. Бетта минус кезінде электрон бөлініп шығады 0-де минус 1. Ал бетта плюс кезінде позитрон бөлініп шығады 0-де плюс 1. Как раз бізде электрон және позитрон бөлінетін Б нұсқасы. Ал гамма адырау кезінде жай ғана гамма сәулелер бөлініп шығады. Гамма сәулелер, оның массасы да, заряды да жоқ. Осы үш ақпаратты жатқа білулеріңіз қажет. Әрі қарай жалғастырамыз. Келесі бұл атомдардың жұптаспаған валенттілік электрондарының ортақ жұба арқылы түзілетін байланыс дейді. Давайте бұл тақырыпты жақсылап түсіну үшін біз элементтерден бастайық. Элементтер. Элемент қасиеті бойынша үшке бөлінеді. Металдар. Қандай? Бейметалдар және оқушылар, инертті газдар. Металдар тыныштық күйге көшу үшін электронды не істейді? Береді. Ал бейметалдар электронды не істейді? Алады. Алады. Енді қараңыздар. Бізде давайте байланысқа келейік. Енді асты жағына байланысты жазайық. Байланыс. Байланыс. Байланыс ол үшке бөлінеді. Қандай? Металдық. Сутек. Екінші, иондық. Молекула ішілігі иондық және ковалентті. Ковалентті. Енді қараңыздар. Металдық байланыс ол металдардың арасында түзіледі. Ол қалай түзіледі? Мысалы, натрий атомын алайық. Бұл тыныштық күйге көшу үшін өзінің электронын беріп жібереді. Сөйтеді натрий катионына айналады. Тағы да көп осындай натрий атомдарын алатын болсақ, бұлар өздері тыныштық күйге көшу үшін істейді. Электрондарын беріп жібереді да, барлығында не пайда болады? Мінді бос электрондар пайда болады. Мінді бос электрондар. Бұл электрондар ешкімге тиесілі емес. Мынаны біз не деп атаймыз? Бос электрондар ағыны деп атаймыз. Бос электрондар ағыны. Немесе бұны делокализацияланған электрондар деп айтады. Бізде бос электрондар ағыны пайда болды. Екінші назар аударатын нәрсе не? Мен дауысым естіліп тұр ма сіздерге, оқушылар? Аха, естіліп тұр. Бос электрондар ағыны пайда болады. Яғни бізде электрондар, әрқайсы металл өздерінің валенттіліктері электрондарын беріп жіберді, осылайша бос электрондар ағыны пайда болады. Екінші назар аударатынымыз әрине бұл не туралы? Бізде металл мен бейметал иондық байланыс түзеді. Енді металл өзінің электрондарын не істейді? Береді. Мысалы, натрий өзінің электронын беріп жіберіп, натрий катионына айналады. Ал хлор оны қосып алады да, хлорид анионына айналады. Осылайша иондық байланыс пайда болады. Ал енді бейметалдар олар коваленттік байланыс түзеді. Мысалы, бір хлор атомының сырт қабатында жалпы 6 электрон бар, а 7 электрон оның біреуі жұптаспаған. Екінші хлор атомын алсақ, оның да сырт қабатында 7 электрон бар, оның біреуі не істеген? Жұптаспаған. Осылайша жұптаспаған электрондарын жұптастыру арқылы не пайда болады? Коваленттік байланыс пайда болады. Сонда бізде жұптаспаған валенттілік электрондарын ортақ жұбы арқылы түзіледі. Міне мынау ортақ жұбы арқылы түзілетін байланыс қандай екен? Коваленттік байланыс. Да, жауабы болар. Түсінді ме оқушылар? Сонда ағай, анау металдықта электрондарды кімге беріп жатыр? Металдықта ешкімге электрондарын бермейді. Просто не істейді? Бос электрондар ағыны.
Бос металдар дегенде металдық байланыста ма, қайсысын айтып отырсыз? металдық байланысты. Металдық байланыста қараңыздар. Металдар қасиеті бойынша олар тыныштық күйі көшу үшін электронды береді ғой барлығы. Солай емес па? Барлық металдар тыныштық күйі көшу үшін электронды береді. Ал енді ешқайсысы қосып алмайды. Сондықтан да металдық байланыста бос электрондар ағыны бар және металдар бар. Яғни металл катиондары бос электрон теріс зарядты алған электрон ағынына тартылып осылайша металдық байланыс түзіледі. Ал келесі байланыстың түрі бұл иондық байланыс. Иондық байланыста металл электронды береді, ал бейметалл электронды қосып алады. Сөйтеді Ары. да, катион және анион пайда болады да, катион мен анион бір-біріне тартылу арқылы не пайда болады? Иондық байланыс пайда болады. Үшінші түрі ковалентті байланыс. Ковалентті байланыста электрондар ортақтасады. Сонда үш түрлі байланыс бар ғой. Металдық байланыста бос электрондар барлығына ортақ болады. Иондық байланыста электронды анион қосып алады да, катион электронынан айырылып қалады. Ал ковалентті байланыста электрондар ортақтасады. Болды осы үш түрлі. Как раз бізде сол электронның ортақтасуын сұрап тұр. Әрі қарай. Келесі сұрақ, бұл бізде жаңылмаса не үшінші сұрақ? Үшінші сұраққа келіп жеттік. Үшінші сұрақта былай дейді. Хром 2 оксидіне сәйкес келетін гидроксидтің сипаттамасы дейді. Енді хром 2 оксидіне сәйкес келетін гидроксид ол не? Хром OH2 еселенген. Өйткені мұнда хромның тотығу дәрежесі плюс 2, мұнда да не болу керек? Плюс 2 болу керек. Енді бұл екі дайлы дейді. Екі дайлы емес. Хром 3 бұл екі дайлы. Үш қышқылды негіздейді. Жоқ. Мұнда гидроксид саны 2, сондықтан да бұл не болады? Екі негізді қышқыл. Себебі H хлорды қосатын болсақ, бұл хром хлор 2 қосу H2O түзіледі. Мұнда хлордың нешеуімен әрекет етеді деген сөз? Екеуімен әрекет етеді. Сондықтан да бұл екі қышқылды негіз болады екен. Сұрақ бар ма? Аға екі дайлы деген сонда не ол? Қандай мағына? Екі дайлы деген ол қышқылдықта негіздікте қасиет көрсетеді. А. Сонда хром OH үш еселенген сонда ол екі дайлы болып тұр ма? Хром OH үш еселенген екі дайлы болады. Жалпы егер хром O болса, бұл не? Негіздік болады. Хром 2O үш екі дайлы болады. Екі дайлы болады. Ал хром OH мысалы үш еселенген хром үш оксидіне сәйкес келетін бұл қышқылдық болады. Осылайша хром ең төмен тотығу дәрежесі бұл негіздік, ең жоғарғы тотығу дәрежесі қышқылдық, аралық тотығу дәрежесі екі дайлы болады. Тағы сұрақ бар ма? Оқушылар. Жо-жоқ. Жоқ, сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар, ерінбей. Бұл бір қышқылды негізбен әрекеттеседі Сұрағыңызды ма? қайталап Негізі қойыңызшы. бола ала ма деген. Бұл бір негізді қышқыл бола ма? Қайсы бір негізді қышқыл бола ма? Осы хром. Жоқ, қараңыз, хром бір негізді, екі негізді, үш негізді деген қайақтан шыққан вообще. Егер натрий OH алатын болсақ, бұл бір қышқылды болады. Өйткені бұл H хлордың біреуімен ғана әрекетсе. Түсіндіңіз ба? Ал егер хром OH үш еселенген болса, бұл үш негізді болады. А үш қышқылды болады. Өйткені бұл H хлордың нешеуімен әрекетсе? Үшеуімен әрекетсе. Үшеуінде. Түсінікті ма енді ол қайдан шығып жатқан жалпы? Түсіндім. Жақсы, келесі сұрақ. Электролит дейді. Электролит дегеніміз жалпы заттардың ерітіндісін, судағы ерітіндісін немесе балқымасын екіге бөлеміз. Электролиттер және биэлектролиттер. Биэлектролиттер олар электр тоғын өткізбейтіндер, электролиттер электр тоғын өткізетіндер. Енді дистиллинген су электр тоғын өткізбейді, азот өткізбейді, бензин Ну, өткізбейді, ас содасы. Мұнда иә, ас содасы yeah, тоғындарды электр тоғын өткізеді. Келесі. Күкіртсутек қышқылының бірінші сатысының диссоциациялық константасының өрнегі дейді. Бұл да қиын емес. Давайте бірінші диссоциация теңдеуін жазып алайық. H2S диссоциацияланады неге? H плюске плюс HS минусқа. Енді тепе-теңдік константасын жазу үшін, тепе-теңдік константасын жазу үшін немесе диссоциация жазу үшін біз не істейміз? Енді бізде бір диссоциация берген екен. Өнімді реагентке несіне саламыз? Бөле саламыз. H плюс HS минус бөлінген H2S болады. Мынау тік жақша олардың концентрациясы дегенді білдіреді. Болды. Сонда бұл қай жауапқа сәйкес келіп тұр? А жауабы ма? А жауабына сәйкес келіп тұр. Аха. Әрі қарай кеттік.
кендегі металды бос жынысын айыру процесі дейді. Енді оқушылар бұл білуге арналған сұрақ, мұнда флотациялау. Бұны білу керек. Яғни 11-ші сыныпта болу керек. Өндіріс, металдардың өндірісі деген тақырып бар. Сонда полностью осы тақырыптардың бәрі туралы айтылады. Сондықтан да бізде флотациялау дегеніміз осы. Әрі қарай кеттік. Келесі сұрақ. Аллигиттердің сапалық реакциясы дейді. Енді аллигиттердің сапалық реакциясы бұл күміс айна реакциясы, е, дұрыс жауап. Бұны енді білмейтін органиканы оқыған оқушылар жоқ шығар. Сондықтан да бұл сұрақты талдаудың қажет жоқ деп ойлаймын. Алмаспайтын амин қышқылы. Бұл да білуге арналған сұрақ. Алмаспайтын амин қышқылы бұл трианин. Бұны да жатқа білу керек. Сонда жалпы енді алдын ала айта кетейін, бұл нұсқада жалпы білуге арналған екі ақ сұрақ кездеседі. Жаңағы бірінші флотациялау, екінші трианин. Яғни просто бұл мектеп программасына просто жатқа білетін екі ұғым. Ал қалғанның барлығы уже 40 плюсті зап просто жинауға болады. Химияны жалпы түсіну арқылы, есептер шығару арқылы. Ал мынау екі сұрақ бұл просто жатқа білулеріңіз керек. Келесі. Реакцияның қатысушы заттардың стандартты потенциалдары берілген. Бізге нен тап дейді? Гипс энергиясын тап дейді. Біз не істейдік? Естеріңізде болса, біз былай жүргіземіз. Мына жағы не болатын еді? Плюс болатын еді, мына жағы не? Минус болатын еді. Нөлдің, теңдіктің стрелканың тұсын нөл деп аламыз да, сол жағы минус. Сонда не істейтін едік? Енді дельта G реакцияны табу үшін, үш, бізде SN12 қалай екі оксидінікі минус неше екен? Қалай екі оксидінікі минус 256.7-ні көбейтеміз нешеге? Минус 3-ке. Қосамыз, 1580-ді минус 1580-ді көбейтеміз нешеге? Плюс 1-ге коэффициентке тең, сонда не болады? 256.7-ні көбейтем 3-ке, сонда 770.1 шығады. Бұл плюспен. Әрине 1580, сонда 809.09. Үлкеннің таңбасы қойылады, сонда минус 809.09 болады. Бұл жауабына сәйкес келіп тұр. Бұл ретте қиын ештеңесі жоқ. Сұрақ бар ма? Жоқ. Сұрақ жоқ. Әрі қарай кеттік. Келесі сұрақ. 1 моль аминсірке қышқылы мен 0,72 моль натрий гидроксиді реакциялық түсті. Артық қалған реагент пен өнім зат мөлшері. Бұл әрекетші заттардың біреуі артық мөлшерде алынған. Енді құрметті оқушылар, бұл ретте оқушылардың көбісі мысалы аминсірке қышқылының формуласын білмеуі мүмкін, сондықтан есепті тастап кете салады. Бірақ қышқыл дегенде органикалық қышқылдарда қандай топ болады? СОУАШ тобы ма? Дұрыс айтады. СОУАШ болады. СОУАШ карбоксил тобы, иә? Карбоксил тобы. Карбоксил тобы. Карбоксил тобы неше валентті? Біз естеріңізде болса, валентті, біз органикалық химия курсында біз ертең валенттілікті өтеміз, функционалдық. Бүгін біз кешегі сабақта естеріңізде болса, функционалдық топтарды ажыратып үйрендік қой. Бүгін атауды үйренеміз, келесі сабақтарда осы функционалдық топтардың валенттілігіне байланысты есептер шығарамыз. Қазір мен жазып шығайын соларды, дәптерлеріңізге скрин жасап жазып алсаңыз да болады. Органикада келесі топтар бір валентті болып табылады. Олар COOH, карбоксил тобы, OH, яғни хлорид, бромид, иодид. Осылар бір валентті болып табылады. Иодид, йод минус. Одан кейін тағы да дара байланыс. Енді мен былай істеп қойын, сызықшамен шатастырмас үшін. Дара байланыс. Бұлар бір валентті. Дара байланыс. Дара байланыс. Одан кейін келесі назар аударатын нәрсе карбокс нитратоп. Одан кейін амин тобы. NH2. Бұлар бір валентті болып табылады. Келесі екі валентті. Екі валентті. Бұлар әрине қос байланыс. Қос байланыс бұл екі валентті. Қос байланыс. Одан кейін аллигиттік топ. Бұлай салайық. Аллигиттік топ. Және кето топ. Карбонил топтар. Бұлар екі валентті болып табылады. Сосын келесі топ төрт валентті болады. Бұл әрине үш байланыс. Енді қараңыздар. Бұларды просто қарап тұрсаңыздар, органикалық заттардың саны өте көп. Бірақ валенттіліктерінің саны тек қана төртеуі, үшеуі.
бір валентті болуы мүмкін, екі валентті болуы мүмкін, төрт валентті болуы мүмкін. Скрин жасап алдыңыздар ма? Оқушылар? Иә, жасадым. Жасап ал. Әрі қарай, бұны жасап алсаңыздар, әрі қарай кеттік онда. Келесі назар аударатын нәрсеміз, әрине бұл есепке келейік. Бізде аминсірке қышқылында карбоксил тобы бар. Ол, значит, бір валентті деген сөз. Ол натрий уаштың несеуімен әрекеттеседі деген сөз. Біреуімен әрекеттеседі. Үлкен натрий уаш та бір валентті. Сәйкесінше, егер натрий уашымыз 0.75 болса, мынауымызда 0.75 әрекеттесу керек. Ал бізде аминсіркеде неше берілген? 1 мол берілген. Значит, бірден азайтамыз 0.75-ті, сонда 0.25 бізде не қалып қояды? Артық қалып қояды. Сонда А жауап болады. Түсінді ма? Аха. Әрі қарай кеттік. Октет заңына сәйкес келетін хлор қосылысы дейді. Давайте енді кім білет, октет дегеніміз не? Немесе қандай ассоциация естеріңе? Октет дегенде не? Окта деген сегіз емес па? Дұрыс айтады. Окта деген сегіз. Яғни сәйкес келетін хлор қосылысы дейді. Яғни октет деген хлордың сырт қабатына неше электрон болу керек деген сөз? Сегіз болу керек. Давайте хлор фтор 7-ден бастайық. Хлор фтор 7-ден. Енді хлордың сырт қабатында неше бар негізінен? Жетеу бар. Өйткені ол 7-ші топта тұр. Солаймыз ба? Жетеу бар. Әрқайсысы фтор бір-біреу өзінің фтордың біз тек қана байланысқа қатысқан электрондарын жұмсайық. Салайық. Сонда фтор тағыда неше? 7 фтор 7 электрон береді. Сонда жалпы хлордың сырт қабатында вообще неше болады? Фтордың қоса алғанда? Жетеу. Жоқ, мында хлордың қоса алған. Сегіз болма да. Сегіз. 14 болма? 14 болма. 14 болады. Ал бізде неше болу керек? Сегіз болу керек. Сегіз болу керек. Сондықтан дұрыс шығып түсі болады. Сызғалы болады. Иә, өйткені хлордың обаста өзінде неше бар? Жетеу бар. Бар. Онда фтордың тағы біреуі келді. Сонда вообще сегіз болады. Түсінді ма? Бұл октет заңынан басқа заң бар ма, ағай? Негізі көбіне мектеп бағдарламасында қосылыстар октет санына жетіп әрекеттеседі. Көбіне сіздер енді хлор, фтор, жеті дегендерді ала бермейсіздер. Көбіне сіздер мысалы аш хлорды аласыздар. Хлордың сырт қабатында нешеуі бар? Общий жетеуі бар. Тағы сутектен біреуін қосып алды, сонымен сегіз болады деген сияқты. Түсінді? Әрі қарай кеттік. Мына заттардың қатарында қышқылдық қасиет күшінің өзгеруі дейді. Бұл ретте құрметті оқушылар, егер де сутекті қышқылдар берілсе, келесі екі заңдылықты естеріңізде сақтап алыңыздар. Бірінші, электр терістілік артқан сайын қышқылдық қасиет артады. Түсінді ма? Мысалы, мынандай қосылыстар алайық. CH4, NH3, тағы не бар? H2O және H4. Мұнда фтордың электротерістілігі бірінші элемент екен, одан кейін оттек, одан кейін азот екен жақсы білесіздер. Олай болатын болса, бұлай қарай қышқылдық қасиет не істейді? Артады. Түсінді ма? Екінші заңдылық. Бейметалдың радиусы артқан сайын қышқылдық қасиет артады. Яғни бұл қатарда назар аударсаңыздар, бізде радиус не істеп тұр? Артып тұр. Өйткені бізде топ бойынша жоғарыдан төменге қарай не істейді? Атом радиусы артады. Мынау барлығы 60 топтың элементтері. Топ номер артқан сайын, значит, атом радиусы артады. Атом радиусы топ номер деп қой, период номер. Жоғарыдан төменге қарай топ бойынша период номер артқан сайын атом радиусы артады, сәйкесінше қышқылдық қасиет артады. Бұны біз естеріңізде болса айттық, 10 күн 10 тақырып курсында қышқылдық негіздік нені өттік қой теорияларды. Бірінші Лоури теориясы бойынша осы екі заңдылықты айтқан болатынбыз. Бұл сіздерге түсінікті деген ойдамын. Әрі қарай кеттік. Үшінші. Ау. Оқушылар сұрақ бар ма? Болса қойып отырыңыз ба? Экран көрінбей ғой. Қап қара болып тұр. Экран көрінбей тұр ма бәріңізге? Жоқ, маған көрінбей тұр. Жақсы, әрі қарай кеттік. Реакция тепе-теңдік константасын жазыңыздар. Сонда қана тепе-теңдікті жазу үшін не істейміз? Жай ғана өнімдерді реагенттерге бөле саламыз. CH4 өнім көбейту, H2O өнім бөлінген не болады? CO реагент көбейту H2. Алдындағы коэффициент, мынау алдындағы коэффициент дәреже болып барады. Сонда бұған сәйкес келетін не болады? C варианты болады.
Ары қарай кеттік. Бізде реакция теңдеуі берілген. Бізде x біріміз не болады? Әрине, CH3, CH және CH2. Бұл бізде пропен. Солаймыз ба? Пропен. Оған біз H хлорды қосамыз. Сонда бұл симметриялы емес молекулаға, симметриялы емес молекуланы қосқанда не орындалады? Реагентті қосқанда. Марковник ережесі, е? Марковник ережесі не дейді? Сутегі, сутегі көпке барады. Ал хлор сутегі азға барады. Азға барады. Сонда CH3 не болады? CH, мында хлор келеді, және CH3. Сонда хлорымыз не де тұр? Екі де тұр. Е, хлор не болады? Хлор пропан. Сонда мынау хлор пропан, бір хлор пропан деген варианттар кетеді. Бізде сонда не болады? Екі хлор пропан деген А, С және Т, Е варианттар қалады. Енді екі хлор пропанға не қосып тұр? CH3, CH, хлор қосу CH3. Бұған натрий OH қосып тұр, сулы ортада. Онда орын басу реакциясы орын алады. OH ненің орнын басады? Хлордың орнын басады. Сонда CH3, CH, мында не келеді? OH келеді, CH3. Әрине минус натрий хлор кетеді, сонда бұл не болады? Пропан ол 2. Дұрыс айтады, пропан ол 2 болады. Өйткені OH 2 де тұр, дұрыс айтады. Сонда А жауап. Түсінікті ма? Генетикалық қатар тақырыбым бар ғой, біз ертең органикалық химия курсына жазылсаңыздар, біз органикалық химия курсында осында генетикалық қатарларды жүзеге асыруды, бүкіл реакциялардың жүру жағдайына байланысты өнімдерді анықтауды үйренетін боламыз. Сондықтан да кім органикалық химия курсына жазылған жоқ, жазыла аласыздар. Келесі, қақталған шұжықтың 10 градуста, минус 10 градус сақталу мерзімі 27 күн дейді. Ал реакцияның температуралық коэффициенті 3-ке тең болса, плюс 10 градус жағдайда сақталу мерзімі. Біз реакция жылдамдығы тақырыбын өткен болатынбыз, е, 3-ші ағымында. Сондықтан бұл есепті шығару қиын емес деп ойлаймын, бұл Ван Гоф ережесіне байланысты, е, жылдамдық тең не болады? Температуралық коэффициент Т2 азайту Т1 бөлінген не болады? 10 болады. Сонда жылдамдықты тауып аламыз. 3 не болады? 10 азайту минус 10 бөлінген не болады? 2. Сонда 3-тің 2 дәрежесі бұл не болады? Реакциямыз неше есе жылдамдап тұр? 9 есе. 9 есе. Значит, просто 27-ні 9-ға бөлеміз, сонда неше шығады? 3 шығады. О баста 27 күн сақталатын нәрсе, реакция 9 есе жылдамдаса, небәрі 3-ақ күн сақталады. Сұрақ бар ма? Оқушылар. Ағай, сіз неге 2-ге бөлдіңіз? Қай жерде 2-ге бөлдік? А, кешірім өтінем, 10-ға бөлеміз. 10-ға бөлеміз. Сонда 2 шығар. Мен кейбір кейде ойша тез есептеймін де, соны жазып кете беремін. Аха. Формула бойынша 10-ға бөлеміз. Минус 10-на минус 10-да сақ 20 шығады, 20-ны 10-ға бөлсек, мұны как раз мынау 2 шығады. 3-тің 2 дәрежесі 9 деп. Әрі қарай кеттік. Жалғастырамыз шығаруды. Сутек бойынша салыстырмалы тығыздық 15-ке теңге. Онда салыстырмалы тығыздық бойынша біз X-ті тауып аламыз. Сутектің малярлық массасы 2-ні 15-ке көбейтеміз, сонда 30. Жауаптан просто малярлық массасы 30 болатын қосылысты таба саламыз. Бұл не? Етан. C2H6, 24-ке 6 осысаңдар 30 шығады. Келесі сұрақ, 17-ші сұрақ, алюминий мыстан тұратын құйма берілген. Сілті етінсімен өңдегенде 6,72 литр жеңіл газ бөлінді дейді. Қоспадағы алюминийдің массалық үлесі дейді. Енді сілтімен қайсы әрекеттеседі? Амфотерлі металдар әрекеттеседі. Бізде мектеп басында амфотерлі 3 метал айтылады, ол қайсы? Еске түсірейікші, металдар. Оқушылар, алюминий. Алюминий. Мырыш па? Мырыш. Және берил. Берил. Енді алюминий сілтімен әрекеттескенде бөлінетін газ H2. Бізге енді реакция теңдеуін жазып уақыт жоғалтудың қажеті жоқ. Алюминийдің заряды ерігіштік кестеде қанша? Плюс 3. Сутектікі плюс 1. Плюс 1 өтсеңіздер 2 болады. Теңдіктің оң жағында зарядтар плюс 2, сол жағында плюс 3. Екеуіне ортақ бөлім келтіреміз, ол не? 6. 6-ны 2-ке бөлеміз, сонда мында 3 қою керек, 6-ны 3-ке бөлеміз, мында 2 қою керек. Осылайша реакцияны теңестіріп алды. Әрі қарай кеттік, реакция теңдеуін жаз жатудың қажеті жоқ. Өйткені көп оқушылар реакция теңдеуін жаз алмағандықтан тастап кетеді. X, мынауымыз 2 көбейту 27 массасы, мында 3 көбейту не болады? 22 де 4. Осы жерден X1-ді тапсаңыздар, давайте X1, сонда не болады?
оқшылай. 5,4 грамм бұл. Енді бізде 9 грамм бұл қиманың массасы. Бұл неше пайыз? 100 пайыз. 100 пайыз. Ал енді 5,4 грамм X пайыз. X пайыз. X-екін тапсаңыздар, 60 шығар. Не жауап? Өйткені 54-ті 9-ға білсеңіздер 6 бар. Ал жерде 9-ын немесе 50. Солай емес. Аха. Сұрақтар? Әбір сұрақ өзің болады ма? Болады, болады. Қойыңыздар сұрақ. Ай, любой реакцияны осылай теңестірсек бола ма бағана сіз теңестіргендей? Иә, реакцияларды осылай теңестіруге болады. Сіздер егер VIP-топта жазылсаңыздар, онда есептер шығару химиясы деген чек-листі бар. Сол есептер шығару химиясының чек-листінде мектеп бағдарламасында барлық есептердің шығарылуын ешқандай реакция теңдеуін жазбай ақ, осындай лайфхакпен оңай жолмен теңестіріп шығару әдістері бар. Соны қарап, сондағы есептерді шығарып үйренсеңіздер, ОБТ-дағы ең қиын есептің өзін ары кетсе 1,5 минутта шығарып үйренесіздер. Сұрақ бар ма? Ой. Кеттік онда, әрі қарай. Аз атының ыдырау реакциясы 60 градуста 2 минут, ал 40 градус температурада 18 минут дейді. Реакцияның температуралық коэффициенті. Мынау жаңағы есеп, е, құтты. Енді қараңыздар, обаста 18 минут, 18 минут, оны бөлеміз 2 минутқа. Сонда не болады? 9. Значит, реакциямыз 9 есе жылдамдаған. Енді қараңыздар. 9 тең не болады сонда? Температур коэффициенті біз білмейміз. 60 минус 40 бөлінген 10. Сонда 9 тең температур коэффициентінің квадраты. Қандай санның квадраты 9-ды береді? 3. 3-тің дұрыс жауап сонда C болады. Оқушылар, естеріңізде болсын. Ван Гоф ережесі бойынша былай дейді. Ван Гоф ережесі былай дейді. Егер реакцияны 10 градусқа көтергенде, реакцияның жылдамдығы 2-4 есе артады дейді. 4-тің аралығында артады. Сәйкесінше сіздерде температуралық коэффициент либо 2-ге тең болады, либо 3-ке, либо 4-ке тең болады дейсіз. Мектеп бағдарламасында. Ол енді олимпиадаларда бөлшек сандар бере беруі мүмкін, бірақ мектепте ОБТ-да көбіне бүтін сандар береді. Либо 2 болады, либо 3, либо 4 болады деген сөз. Түсінді ма? Осыдан ақ 9 ол тақсан ғой, значит, температуралық коэффициент те тақ болу керек. Сондықтан да бұл жерде қиын емес оның 3 екенін білу. Түсіндіре алдым деп ойлаймын. Әрі қарай кеттік. Келесі. Енді бізде 20-шы сұрақ. Е, 20-шы сұрақ керек пе? 19-шы сұрақ екен. Түссіз 0,1 моль А металының хлоридіне Б затының ерітіндісін қосқанда суда қышқылдай ерімейтін. Оқушылар, суда қышқылдай ерімейтін бұл сапалық реакция. Сапалық реакция. Естеріңізге түсіріңіздер, қандай тұз немесе тұнба қышқылдарда ерімейді? Купромысы тұр па? Көпірім есептірді, ол суда ериді оған, ерікшілік кестеде тұрысқан дейді. Сіздер егер де 25 балдық чек-листте қарасаңыздар, веб-группада болсаңыздар, 25 балдық чек-листте сапалық реакциялар деген документ бар. Соны өздеріңізге жүктеп алып, шығарып, жаттап алыңыздар. Сонда барий сульфаты қышқылдарда ерімейтін ақ тұнба барий сульфаты. Әңгіме осы барий сульфаты бойынша болып тұр. Енді барий сульфатының малярлық массасы не болса, енді металының хлориді, значит, бұл барий хлориді, бұдан барий сульфат алынып тұр. Барий сульфаты. Мынауымыз енді 0,1, мынауымыз X болады. Мынауымыз 1, мынауымыз 233. Осы жерін X тапсаңыздар, 23,3 грамм болады. Дұрыс жауапты. Неге біз барий SO4 екенін білдік? Өйткені бұл суда қышқылдарда ерімейтін тұнба. Түсінді ма? Ал енді рентген сәулелерін сіңіргіш медицинада қолданылады деген енді ол барий сульфатының әрі қасиеттерін оның жатқа білудің қажеті жоқ. Ең бастысы сапалық реакцияларды жатқа білсеңіздер жеткілікті. Әрі қарай кеттік. Метанол натриймен әрекеттескенде түсілетін сутек газының катализатор қатысында 3,6 грамм май аллигидімен әрекеттестірген. Реакциядан асып қалған аллигидті күміс оксидінің аммиактағы ерітіндісінің артық мөлшерімен өңдегенде 2,16 грамм тұнба түзілді дейді. Бастапқы метанол массасы дейді. Май аллигиді деп отырғанымыз бұл не? С4H8O. Оны күміс оксидімен әрекеттестіргенде аргентум 2O мен не түсіліп тұр екен? Аргентум түсіліп тұр. Әрине 2 қойылады алдына, өйткені күміс оксиді дегеніміз аргентум 2O ғой. Мында мынауымыз 2,16 грамм, ал мынауымыз не болады? X болады. Сұлаймыз, X1.
Енді бізге массасы берілген мына жерде. Бізде массасын тауып алайық. Қанша болады? C4H10O-ның массасын тауып алайықшы. 48 оған қосам 16, оған қосам 8-ді. 72 болады екен. 72. Мында 2 көбейту не болады? 108. 108 болады, дұрыс айтады. Сонда X-ті табатын болса, 0,72 грамм. X1-ді табатын болса, 0,72 грамм. Бізде о баста массамыз қанша болды? Енді сутекпен әрекеттескен массасын тауып алайық. Сутекпен әрекеттескен, былай жазайық, сутекпен әрекеттескен C4H10O-ның массасы. Ол үшін 3,6-дан азайтам 0,72-ні. Сонда 3,6 азайтам 0,72, сонда 2,88. Біз енді зат мөлшерін тауып ала салайық. H2-мен әрекеттескен C4H10O-ның. Сонда 2,88-ді бөлемін 72-ге. Балам сақталады бұл. 0,104. 0,104 мол шығады. Әрі қарай. Енді мынауымыз C4H8O-мен не әрекеттеседі? H2-нің біреуі әрекеттеседі. Ал енді метанол немен? 2 метанол. Яғни бір H2 түзу үшін метанолдан 2-у қатысады. Өйткені жаңа айттық қой, бізде OH неше валентті? Бір валентті деп айттық жаңа, е? Ал H2 дегеніміз, ол бір валентті, бірақ H-тан 2-у қой. Сондықтан да мұндан да неше қатысу керек? 2-у қатысу керек. Көрінсер ма, біз біртінде бертең органикалық химия курсында осындағы тез-тез теңестіруді үйренетін боламыз. Енді мынауымыз 0,04 болса, мынауымыз не болады? X болады. Мында 2 көбейту 32 болады. Мында не болады? 1 болады. Сойымыз. Сонда 0,04-ті көбейтем 32-ге, көбейтем 2-ге. Сонда 2-де 50 болып шығады. А жауап. Сұрақ бар ма? Сонда май альдегиді деген C4H8O болып тұр ма? Иә, май альдегиді деген. Давайте біз бір-бір еске түсіріп шығайық. Сіздер алғашқы 4 карбон қышқылының, даже 4 емес, 6 карбон қышқылының дәстүрлі атауын білулеріңіз керек. Бірінші карбон қышқылы CH2OH. Бұл қандай қышқыл? Метан қышқыл. Бұны біз басқаша құмырсқа қышқыл деп атаймыз. Екінші не? Формал альдегид. Екінші CH3CH. Бұл сірке қышқылы. Сірке қышқылы. Немесе этан қышқылы. Үшінші? Бұтан қышқылы, май қышқылы. Бұны пропион қышқылы дейміз. Пропион оны. Пропион қышқылы. Төртінші как раз C3H7COCOH. Осыны біз май қышқылы дейміз. Немесе бұл бұтан қышқылы. Май қышқылы. Енді бұдан түзілетін альдегидтер, яғни HCOH, бұны не деп атаймыз? Құмырсқа альдегиді деп атаймыз. Немесе формальдегид деп атаймыз. Екінші мынаны CH3COH-ты не деп? Сірке альдегиді деп атайды. Немесе ацетальдегид дейді. Үшінші, мында C2H5, COH-ты не деп атай? Пропаналь деп атай, немесе пропиональдегид. Мынауымыз как раз сонда май альдегиді. Бұл C3H7, COH-ты, бұл дегенің басқаша айтқанда C4H8O. Бұны біз май альдегиді дейміз. Немесе бутаналь. Түсінді ма? Түсінікті. Әрі қарай. Бәрі түсінікті болса, номері 20-шы сұрақ. Біз осы 20-шы сұрақ пен онда бірінші бөлімін аяқтайық. Қазір бізде 3 минуттан аз уақыт қалды. Әрі қарай 25-тен 35-ке дейінгі сұрақта біз екінші бөлімінде талқылайтын боламыз. Сразу жаңағы сілтеме арқылы қосылыңыздар. Өздеріңіздің аты жөндеріңізді жазып кіріңіздер. iPhone дегендерді қабылдамаймыз.